Бүгін төрткүл дүниеге аты мәшһүр Құрманғазы оркестрі Қазақтың өнерпаз ұлы дирижер Шамғон Қажығалиевтің 75 жасқа толу құрметіне орай концерт берді. Кеш барысында Қазақстанның әр жерінен келген жас дирижерлар өз өнерлерін ортаға салды. Өнердегі өмірі ерлікке толы КСРО халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, парасат орденінің иегері Шамғон Қажығалиев әу баста дирижер таяқшасын қолына ұстаймын деп ойламаған екен. Алайда алғашқы кәсіби деңгейдегі қазақ оркестрінің негізін қалаған академик Ахмет Жұбанов 1946 жылы консерваторияда оқып білім алып жатқан дарынды жасқа «Сен дирижерлық мамандықты меңгер» деп қолқа салыпты. Шамғон келісімін бермеген соң ахаң дирижер болуды қаламасаң оқудан шығарам деп төтесінен кетіпті. Жылдар өте келе шеберлігі толысқан жас дирижер 1952 жылы 25 жасында Құрманғазы оркестрінің бас дирижері әрі көркемдік жетекшісі болып тағайындалады. Бүгін өнер иесін көзі тірі замандастары, ағайын туғандары, әріптестері 75 жылдық мерейтойымен құттықтады. Шәкен ағамыздың әр уақытта амандығын тілейміз. Мына Шәкен ағаның бізге деген еңбегі көп, осының арқасында біз талай өнердің шыңына шықтық. Бұл кісінің мерейтойлары облыстарда өтіп келе жатыр. Қарағандыда осы жақында Қарағандыда болды. Және біз ерекшелігі 68-ші осы концерттік маусымда осы кісінің мерейтойына арнап отырмыз. Даңқты дирижер өз тұғырында екен. Бүгінгі кештің шымылдығын Шамғон Қажығалиев Құрманғазының атақты сарыарқасын Құрманғазы оркестрінің орындауында бебеу қақтырып өзі дирижерлік жасап ашты. Дирижер болам деген жас музыканттарға тілегіңізді айтыңыз. Жақсы музыканттарға тілегім, жақсы занимайсы ету керек. Дирижер болу, оқып дирижер бола алмайды. Дирижерді Алла Тағаланың табиғаттың бергенімен дирижер болады. Француздың ұлы дирижері Шарль Мюнш айтты. Дирижер деген это не специальность, не профессия, а призвание. То есть ана табиғат берген, Құдай Тағала берген, ананың сүтімен келетін ол не маман. Талап Қанағат, Ранас Байжанов, оңтүстік Астана. Нұрсұлтан әрі шоғы әркестік туралы ойды байтқан
құрманғаз оркестрі қазақтың жұмар жанды. Иә, солай олар сонау ахан оркестрді бастап, тоң көтеріп, мінекі бүгінгі дейін, мінекі 4-5-ші оң сол жалауды өрлетіп алып келе жатырмыз. Кеше ғана үлкен Абай атындағы театрында мерекелік концерт өтті. Өте жақсы деп айтып жатыр, үлкені де, кішісі де, бала шағалары да, үлкен аталары да, бабалары да. Сондықтан той құтты болсын, тойымыз жалғаса берсін. Өздеріңіз білесіздер, кеше ғана Шәкен бастап, осы ағаның кейін Шәкен 40 жылдай оркестрді басқарып, мінекі бүгін үлкен ағамыз болып отыр, үлкен атамыз болып отыр. Мен оны қайталанбай, өзіңіздің ісіңізге кірісе берейін. Себебі қонақтар келді, Санкт-Петербургтен, Мәскеуден, Башқұртстаннан, Өзбекстаннан, Қырғызстаннан шақырып, ол кісі Шәкеннің шәкірті командировка етіп қалған екен, Қытай еліне телеграм беріп, келемендік ескерткен. Ал енді өзіңіздің ресми немізге кірсе берейік. Несіпхан Келеуайын алайын. Әуелі Несіпхан директорының бұйрығын ары қарай жалғасын жалғастыра берейік. Келіп. Жылнамасына жазылар тарихи еңбек жолы 70 жыл толуына байланысты оркестр ұжымын құттықтай отырып, ұлы оркестрдің алдағы творчестволық жолына заңғар биіктік ақ жол тілеймін. Оркестрдің осындай атаулы мерейтой үстінде оркестр ұжымының төмендегі офицерлері мен қызметкерлеріне ұжым атынан алғыс пен марапаттаймыз. Құрметті Шангон Сағадинович, Қазақстан Республикасы музыкалық өнерінің қара шаңырағы атанған әйгілі ата оркестрдің жылнамасына жазылар тарихи еңбек жолындағы жеткен жеңістеріне сіздің қосқан үлесіңіз мол. Сондықтан да оркестрдің осындай атаулы мерейтой үстінде сізге ұжым атынан рахмет айтып, алғысымызды білдіреміз. Оркестр ұжыматынан оркестр директоры Еркебұлан Саламатұлы Мүсірепов. Анарова Ботагөз, Амонтаева Гүлмира.
Жылқышина Рағасе, Бошынтаева Ұлжан, Садуақасқызы Асыл, Итекеева Ардақ, Әмзе Мүсілім, Әлияра Дәулен, Баймұхатов Руслан, Дүйсенбаев Батыршан, Ғазиз Алтай, Әнуарбек Хабира, Құрманқұлов Шыңғыс, Оразбаева Гүлдәлиға, Жұмашева Эльвира, Искакова Айнагүл, Ерболат Әділ, Қуандықова Сауле, Бектаев Күзембай, Сыдық Құмарбек, Ораш Мирангүл, Бұрханова Жанат, Хайралиев Тұрарбек, Абдрахман Нұрлан, Рахманбердиева Сауле, Умаров Нұрбай, Шынарбекова Гүлсара, Шамшимов Тұрсынбай, Сапарғалиев Сакен, Шинеева Анар, Шарипов Махмуд, Хамраева Жұмагүл, Орынбаев Амангелді, Сетеева Аржугүл, Раймжанов Ергеш. Енді қазір біреулері пойызбен кетеді, самолетпен кетеді, сондықтан Мәскеуден, Санкт-Петербургтен келген қонақтарды, Башқұртстаннан, Өзбекстаннан қонақтарға бізде де бір сый сияпат бар. Ал Фуат аға, сізге де осындай алғыс хат. Thank you.
Жақын зал. Енді кеше көптеген құттықтаулар айтылып жатырды ғой. Дей тұрған менде
Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының атынан бір-екі ауыз жыл сөз айтуға мүмкіндік жоқ деп есептеймін. Мына қызыл папкада біздің Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваторияның ректоры, белгілі музыкант Жәния Жақияқызы, Жәния ректоратының атынан тамаша сіздерге деген ізгі ниеттер жазылған. Кеш айтылған сөздерді жалғастыра отыра мен айтайын дегенім, енді бұл осы қазір 70 жылдық мерейтойын мерекелеп жатқан халқымыздың өнерін дүниежүзіне әйгілеген бұл оркестрде мыңдаған музыканттар өздерінің өнер жолын бастап, шыңдаумен қатар осы ұжымға ғана тән қасиетті тамаша дәстүрлі өмірлік мектептен өткенімізді айтайық деп отырмыз және соған өте қуаныштымыз, бақыттымыз деп есептейміз. Себебі бұл оркестрде қызмет істеп кеткен музыканттардың өмірге деген көзқарасы, олардың өмірге деген іңкәрлығы меніңше бөлекше сияқты болып көрінеді. Сондықтан осы отырған біздің Шамғы Саадин ұлы Қажғалиевке мен басым деп көп көп рахметімді айтқым келіп отыр. Себебі осы басқа дирижерлерді мен микрофонды умоляет не хочу достоинства, но тем не менее осы кісі жұмыс істеген кездегі біздің қатаң тәртіп, гастрольдер жүргенде таңғы сағат 7-те тұру, түнгі сағат 2-де концерт беру, мына әлі ашық сахна жоқ колхоздарда концерт бергенде самосвал деген машиналарды біліп төңкеріп салып көп деген прожекторлар жіберіп сондай өткен концерттердің біреуі еш уақытта есімізден кететін емес. Сондықтан біз басымызды иіп шәке сізге көп көп рахметімізді айтамыз. Сіздің тәрбиеңізде өткенде сізден алған өнер, өмір, тәжірибеміз, тәрбиеміз бізге күні бүгін нан тауып жеу, біреудің алдында біреумен тең жүріп жатқан жайымыз бар. Шәке, рахмет сізге. Енді айтайын дегенім, осы оркестрдің негізгі ұлылығы, оның ерекшелігі, кеше рахмет ағамыз жақсы айтты, оның негізі халық арасында шыққан майталман өнер шеберлерінен құрылуы және осы бастау, осы оркестрдің ашылуы біздің қазақ кәсіби өнерінің қайнаған бұлағына айналуы да рас екенін бәріміз де білеміз. Енді біздің консерваторияның мақтанатын нәрселері көп, себебі осы дирижердан бастап осы отырған неше бір буын музыканттардың барлығы біздің Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваторияның шәкірттері. Сондықтан біз әр уақытта да бұл оркестрмен байланыстымыз, дирижерлары болсын, оркестранттары болсын. Сондықтан біз осы неше бір буын шәкірттері тәрбиелеп осы оркестрде отырғандарына, отырып кеткендеріміз мақтанамыз. Және де мен айтайын дегенім, осы оркестрдің бұрынғыда, бүгінгіде тамаша дәстүрлі орындаушыларының біздің қазақ өнерін талай әлем сахналарында паш еткендері, олардың жеңістері, жемістері де осы ұжым тарихының талымды тараулары болып есептеледі. Мен көпшілік кеткен оркестр дирижері, оңтүстік Қазақстан облыстық драма театрының бас дирижері, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген мәдениет қайраткері Есілкен Жолдасов.